Сәлем, достар! Сәлем! Сәлем! Қайтан кеттің, бір екіз кеттің. Сәлем, достар! Көп-көп сәлем! Бізде бүгін ауарайы күшті, оптыр тамаша, жаңбырдан кейінгі ауарай деген прям суған әлінген жердің есі. Бүгін бізде батыл! Біздің бұл бірінші батылымыз, ең бірінші батылымыз батыл тақырыптан оқығандарыңызда 2000 теңгеге бізге Стархан каналы берген түске зат алуымыз керек. Қараңыздаршы, бір түсте көп зат алуымыз керек, және олар арзан болу керек, және біз жең аламыз ба, жең алмаймыз ба? Өшім көреміз. Дәл өш жерде бізге лайк басып, видеоның соңына дейін көріңіздер. Ал Стархан канал бізге қандай түс берді екен, кәне барлығымыз бірге көрейік. Сәлем, достар! Сіздерді Стархан каналы, Стархан каналымыз. Біз Буми блогты батылға шақырайық деп тұрмыз. 2000 теңгеге кім оранжевый заттан көп алады? Видеоның соңында кім жеңгенін көріңіздер. Ал кеттік. Достар, міне біз Магнумға осы жерден алатын боламыз. Ал Стархан каналы бізге қандай түс берді? Қызғылт сары. Қызғылт сары түс берді ме? Кәдімгі қиын түс берді ғой, ондайға зат бар ма екен вообще өзі? Біз қорықпаймыз, біз бәрін аламыз. Қызғылт сарыға барлығы бар. Біздің Анелюк позитивте, вообще қорқып тұрған жоқ. Қазір көп зат аламыз. Мама қызғылт сарыға қайта заттар көп дейді. Оранжевый түске көреміз. Ал маған наоборот оранжевый түске заттар аз сияқты. Ал маған көп сияқты. Анелюк фанта деп жүгірді. Куке, тәте, тәте баласы, тәте қызы, бұл біріншіден қымбат, екіншіден бұл сары. Міне, мына түс бізге керек, мына түс. А мынау сары. Оке, оке. Достар, мен қызыл сары заттарды алуға кірісемін. Кімді қолдайсыздар? Бізді ме әлде Стархан каналымды ма? Комментарияңызды алып жүрді. Күшті-күшті цветтер прям. Міне, біздің челленджге сәйкес келетін түс. Бірақ бұл қымбат. 317. Не, дұрыс айтасың, 317. Может, арзандау шоколад табылып қалар. XX болдық, короче, кеттік. Мына жерден іздедік, іздедік, Анелюкеміз былай іздедік, былай іздедік. Сонымен қызғылт сарыға осындай кофе тауып алдық. Ойбай, міне, бірақ бағасы 119 теңге екен. Міне, қызғылт сары. Мына кофе арзандау, бірақ біздің түске вообще сәйкес келмейді екен. Бұл қоңыр түс. Сары ма, қоңыр ма, вообще. Оранжевый емес. 119 деп бастай бер, қосып. 119. Міне, қазір осыған қосамыз келесі затты. Мамбо. Қызғылт сары ма? Бағасын қарасай. Почти 400 теңге ғой. Мына жерде арзандау жоқ па? Мен батыл вообще қиын екен, иә. 2000 теңгеге еще бір түстен ғана заттарды алу керек. Еще олар арзан болу керек, еще олар көп болу керек. 2000 теңгеге қалаған затты алу керек десе, оңай болатын еді. Мына батыл кәдімгі қиын екен. Біз таба алмай жүрміз заттарды. О, а ой-ой, мына қараңыздар. Біздің түске сәйкес келеді, бірақ бағасын қара. Неге арзан қып қоймайсыңдар? Давай ала берейік енді. Бұл не өзі? Сағыз ба? Давай осыны алайық. Бағасы қанша? 237. Қоса ғой калькуляторыңа. 357. 356. Болды уже, иә? Давай кеттік ары қарай. Не істейміз енді? Света, сәйкес келеді, бірақ мен біз түкі 3-4, арайте 5 сатқан алайын деп тұрып қо. Иә? Енді пока ала берек, может, арзан дауларын көріп атсақ, ауыстырып алармыз. Қанша бағасы? 305. Давай қосамыз. 361 теңгеге 3 ағзат алдық. Арғарай кеттік, қызғылт сары түс. Не болды саған біздің алдымыздан шықсайшы, өтінеміз десе. Ойбай, тәте, мына пішінайды көріп тұр, мына жері қызғылт сары ғой деп, мына бағасын қара. Біреу ғана аламыз, болды ғой сонымен. Иә, оның да түсі бізге келеді, бірақ бұның бағасы. Ой, бағасы дей береді. О, тәте, енді 2000 теңгеге аз-ақ зат келіп қалады ғой қазір.
Мамиме ұрсып жүр ғой, бәрін алғысы келіп жүр. Сен папаңның ақшасын жұмсап атқан жоқсың. Сен 2000 теңгеге алып атсың заттарды. Жоқ, ол да қымбат. Бұдан былай, бұдан былай сен бағаға қарап зат алатын боласың. Көрдің ба, бұл батыл саған үйретіп атыр қайта. Бағаға қарап ал дегенді. Байқа, вообще бармай қой, ол милк, анау-мынау дегенге бармай қой, тәте. Сары ғой. Сары ғой ол анүлік. Қызғылт сары ма? Қызғылт сары екен. Қанша бұның бағасы? Қай жерден алдың? 339. Қана беріш көрейін. Тағы да бір көрек точно сары емес па? А, жоқ. Міне, сары мынау. Мынау қызғылт сары. Қызғылт сары просто екеуі ұқсайды да бір-біріне. Давай аламыз ба? Қосып көрейін де бағасы қанша? 339. Мына жерден көр. Сонда да анау тиқылдататын, пиқылдататыннан барып бағасын бір тексеріп келейік, иә? 1000 теңге. Біздің алған затымыз уже міне 1000 теңге болды ровно. Енді бізде 1000 теңге қалды. Сол заттарға енді іздеуіміз керек. Біз точно жеңілік шығармыз, Анүлік, иә? Жоқ, біз жеңеміз. Мен тауып аламын. Қызғылт оранжевый түсті тауып аламын депті. Ролтында неше түрлі түс болушы еді ғой, иә? Мына жерлерде бар ма? Таптым. Қалай күшті таптың сен? Ең күштісін таптың ғой сен деген. Бағаға қарамайтын қыздар ғой бұлар, зат алған кезде бағаға қарамайды. Жақсы болды негізі ше, бағаға қарап жүреді енді. Қара, мына жерде қайсысы жататын? Қызғылт түсті жата ма? Бұл кәдімгі қызыл. Ойбай, құлағым. Менің құлағымның түбіне кеп қызыл деген ес. Давай тауып ал, жасылы тұр, қызылы тұр. Жоқ вообще. Қарасы қызылы. Агуша бар. Сарысы жасылы. Агуша бар. Агуша қанша екен бағасы ол да? Ана қызғылт агуша бар. Тұра тұршы мына жерден тауып алайын. Түу, мына аузың бүйтіп жаба тұршы. Мойнында шіберді ғой. Мама бізге түс жақсы. Неужели бір ролтындардан бір түс таппадық? Бір оранжевый ролтын жоқ па? Неужели? Бізде төртеу? Жоқ, короче, таппадық. Неше түрлісі бар, бірақ оранжевый жоқ қой. Білмеймін, оранжевый бірдене. Печеночный паштет. Бірақ бұның бағасына... Қара, сен де қарамай кетсің ғой. Мен де үйрендім бағасына. Мынау тоже қара біздің түске сәйкес келеді. Бағасы бізге сәйкес келмейді. Біздікі екен, бізге ұқсайды, бірақ бағасы келмейді. 360. Келмейді бізге бағасы. Анүліктің уже настроение түсіп кетті. 1000 теңгеге екі ақ зат алайын деп тұрып қой, ары қарай біз. Қарашы, арзан шоколадтар тұр, батончиктер. Бірақ бұлардың бағасы келмейді бізге. А, бағасы, то есть арзан, бірақ түсі жоқ. Мына жерде бізге ұқсайтын. Бірақ қымбат. Бізге келетін түс бар ма? Шо, қараңдаршы, розовый бар, шоколадный бар, сары бар, жасыл қызыл тұр, бірақ именно оранжевый жоқ. Оны Стархан каналынан сұрау керек. Олар әдейі бізге қиынын берді, көрдің ба? Сыпай, иә? Да. Ура, тауып алдық арзан. Ол 75 теңге. Дұрысы ма арзан ғой? Самаққа себетін, рыбыға себеміз. Рыбы деген не? Балық. Давай, қоса ғой. Ура, бір арзан сат тауып алдық. Плюс 75. 75. 1075. Біз енді кассыге баратырмыз. Кассы жақта чупа-чупстер бар. Анүлік айтты жаңа. Я, чупа-чупс бар. Анаши, оранжевый тауып алайық, арзан. Оранжевый чупа-чупстер бар ғой деп, еще арзан тұрады ғой деп. В общем, кассыге баратырмыз енді. Міне, біз чупа-чупстерге келдік. Ура, Анүлік, молодец, бар екен. Иә? Я, 52 теңге. 52 теңге. Әкеле ғой. Міне, біздің түске сәйкес келеді. Қосып көрейік. Так, плюс 52. 1027. Чупа-чупс, молодец, біз сен сондай жас көреміз. Сен сондай арзан екенсің. Ура! Ина жерде жоқ ба? Тағы да арзан заттар көрші. Қызғылтқа ұқсап келеді, бірақ қызғылт. Так, мама қызғылтқа алдық. Иә, қызғылт. Бірақ бағасы. Қызғылт сары. Бағасы қандай оның? Бағасы 579. Қоя сал. Оны армандамай қояйық. Ары қарай кетсек. Иә, жатады ғой. 293. Кел. Қызғылт сары ма? 293. Плюс 290.
3 тен болады. Мхм. 1420. Міне, алдық. Біз неше дәп? Кеттік, дальше іздейміз. Молодец, Анулік, біраз сат алып атсың. 2000 теңгеге. Жатқан мен біз бұны ала алмаймыз. Тәте, біз білесің ба, бұның біреуі 155 теңге тұрады екен. Өпелердің тамағының ішінен арзан заттар тауып аламын. Сол сияқты көп қалатын еді ғой. Яқтан арзан зат тауып аламын деп қуанып отыр Анулік. Оранжевый емес те сан ана жер қайсысын алады? Анеля, жоқ. Мына жақта төменде тұр. Неге мына жаққа қолыңды созып атсың? Қиналып. Тұрса 255. Может, самал арзанда соқтары бар шығар. Анулік, шамал қарасай, іздесей. Агушаның цветі прям күшті кеп тұр ғой, иә? Міне, қызғылт, сары және олар әдемі. Міне қараңыздар. Вау! Мен сен әдемі деген жоқ, мен Агушаның түсін айтып отырмын. Давай, ала ғой, қанша екен бағасы? Аламын. Көке, тәте, мына цветін қарсай. Білет 299. Ұмыт кете бересің, ау деме? Давай. Білет 299. 1719. Бір зат алады шығармыз енді. 281 теңгеміз қалды, 281 теңгеге тағы қандай заттар келеткен көрек. Жүр. Қара, қара. Аха, бізге келеді цветі, бірақ бұның бағасы. Бағасын көр бірінші. Давай, на жерден іздеп көрек. 165. Жоқ, сен оқысай, на жерде жазылып тұрады ол бағалары. А, дұрыс, осы екен міне, қара, каракум, кар... Каракум. 165 теңге. Давай. Молодец, Анулік. А ой, да, ой, да. Плюс 165. Қанша болды? 1884. Жүр. Бізде енді ар жағында 116 теңге қалды. Кеткен бізге. Оны келмей ма? И бәрібір бағасы келмейді ғой. 116 теңгелік йогурт керек бізге. Видеода Анулік бірінші түсін көреді да, о, дейді да, бағасын көреді. О, дейді, любой затты. О, өй, о, өй. Істеп жүрсің, онды сипалап жүрна. Істемейтін жоқ. Міне, Ангелік күшті затта олады. 92 теңге, бізде 116 теңге қалған. Сырты жасыл болған, мен ісі, іші, айталмаған. Торға тапты қойы, мойы. Міне, іші бізге күшті келеді. Оған біз 92 теңге қосамыз. 92. Ура. 92. 1976. Бұл да ар жағына дым келмейді. Осы заттарды санайықшы енді. Шаршап кеттік өзімізде. Достар, бізге 2000 теңгеге осындай қызғылт сары түсті заттар келді. Аз ба көп пе білмеймін. Аз ба көп пе білмейміз енді. Давай санаймыз, ал кеттік. 1 2 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, бізде 10 зат келді. Енді Стархан каналы қанша зат алады екен, және біз оларға қандай түс бердік. Біз Стархан каналына өтіп көреміз, кім женгенін, кім женгілгенін, кім женгенін Стархан каналына өтіп білеміз. Достар, бүгінгі батыл ұнады ма? Ұнаса лайк басып, комментарий жазып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Осы жерде біз видеомызды аяқтаймыз. Келесі видеода кездескенше, сау болыңыздар!